12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Рауан бағдарламызды әрмен қарай жалғастырамыз. Дегенменде бүгінгі уақытта әр бағдарламамызды белгілі бір тақырыпқа арнайтындығымыз тұрақты көрермендерімізге таныс. Иә, бірақ бүгін енді әзірге уақытқа дейін енді ол тақырыбымызды кішкене құпия түрде сақтай тұрайық. Иә, 2 сағат бойы тікелей эфирде алдағы уақытта біздің қонақжай студиямыздың төріне қонақтар келетін болады. Сондықтан арнамыздан ажырамаңыздар дейміз. Сүбелі сұхбаттар мен пайдалы кеңестерді және де сондай танымдық ақпараттарды өздеріңіздің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Атқан таңның арайы әрбіреуге жақсы қалып келсін. Арайлап таң атқан да, күн шуағын шашқан да, күліп оян ұйқыңнан Рауан бағдарламасын қосқан да. Әрдайым біздің Рауан бағдарламасының жағымды эмоцияларымен бірге және де таңғы жаттығулармен бірге ояныңыздар дегіміз келеді. Біздің бала тілі балайдарымыз бар, балаларымызға байланысты. Және де өзіміздің сергек сыры атты айдарларымыз бар. Енді ол өзіміздің таңғы жаттығуға байланысты. Таң сәріден оянған көрермендерге өзіміздің жақсы лебізімізді және де жақсы пайдалы кеңестерімізді ұсынудан біз ешқашан жалықпаймыз. Сондықтан да көрермендер, сіздер алдына жайғасыңыздар дегіміз келеді. Бүгін бізде сырлы сұхбатымыз да болады, ән шашуымыз да. Тек тамашаласаңыз барлығы бізден табылар. Әрине, біз әр уақытта айтып отырамыз, жалпы эфир алдында отырған ақ жаулықты аналарымыздан, ауызды-дуалап, ақсақалдарымыздан, жаны жадыраған жеңгелерімізден ізгі тілек пен ақ-бата күтеміз. Сондықтан бізге хабарласып, ой пікірлеріңізді бізбен бірге бөліссеңіздер болады. Біздің байланыс номеріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62 және Рауан бағдарламасы тікелей эфирде YouTube және Instagram әлеуметтік желілерде екенін тағы да естеріңізге саламыз. Иә, одан бөлек негізі таңғы асы да үнемі ішіп отыруды әдетке айналдырыңыз, себебі таңғы ас тәңірден дейді. Таңғы асты ішу арқылы бір күндік көңіл күйіңіздің әсер етуіне, яғни көңіл күйдің бұзылуына да әсер етуі мүмкін. Сондықтан таңғы асты ішіп, таңғы аспен қоса өзіміздің түскі асты да, кешкі асты да бірдей қатар алып жүруге тырысыңыздар, себебі бір күндік көңіл күйге бұл әсер етуі мүмкін. Сондықтан және онымен қатар біздің денсаулығымызға да кері әсерін беруі мүмкін. Сондықтан да әрдайым өзіміздің асымызды іші уақытылы жүрек деген керек. Әрине, енді айтатындайың бар, жаңа да сұрап жатсың, жалпы эфирден сабақта таңғы астың іштің бе деген секілді. Бүгін мен таңғы асқа ет жеп шықтым. Ет жеп шықтым. Енді біздің қазақтарға таңғы алудың қажет жоқ деп ойлаймын, өйткені қазақтардың енді дастарханында май, құрт, бешбармақ барлығы тұрады. Сондықтан да мен ойлаймын, ол бізге бір таңғы алсы дүние емес деп ойлаймын. Дегенмен де өзің айтып жатсың ғой, дұрыс айттың негізі. Таңғы ас тәңірден дейді, таңғы асыңды қандай іш деп жатады, түскі асыңды досыңмен, кешкі асты сондай жауыңмен бөлісіп іш деген секілді де жалпы сондай халық арасында тәмсілдер бар ғой. Иә, енді бүгін тойып келдім дейсің ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, енді адамның қарны тоқ болса көңілі жай болады дейді. Сондықтан да бүгінгі әріптесімнің қарны тоқ болғаны бізге де бір жағынан септігі тиеді, себебі адамның асқазаны арқылы адамның көңіл күйіне де байланысты болып келеді. Адам қарны аш болса ашуланшақ болып келеді, кішкене сабырсыз болып келеді. Сондықтан да ас ішіп жүруді ұмытпаңыздар, күнделікті әдетке айналдырыңыздар дегіміз келеді. Ендеше біз көпке созбай, әдеттегідей әдеппен озбай, келесі кезек тамаша әсем әнге берсек, біз де көрермендерімізбен бірге тыңдайық. Иә, ендеше бірге тыңдайық. Я ардақты ағайын, осындай тамаша әсем әнінен кейін біз бағдарламамыздармен қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса қайырлы таң дейміз. Бейсенбінің таңғы күнінде осындай таңғы уақытында барлығыңызға береке тілейміз. Бастаған істеріңіз берекелі болсын және әр істеріңіздің бағы жанып істеріңіз оңынан болсын дейміз. Иә, біздің бүгінгі тақырыпты да таныстыратын уақыт келіп қалды. Ендеше мен тақырып таныстырмас бұрын бір өлең жолымен бастасам. Достар, достар, кейде біз керексіз, кейде достық үзіледі себепсіз.
Бұрынғыдай достыңыз болмайды, екі жаққа кетті, енді еріксіз. Енді бірге өтпейсіндер бұлсында. Өмір бойы білсең дағы достыңда. Кейде өмір өзгертеді адамды, шын достар бірін-бірін тауып қосылды. Айтарым саған, достарымды қадірле. Достық болар бір-біріне сенуден. Сынақтан өтіп шын досыңды анықта, адал бол енді достық деген. Енді байқа отырсаңызда неге достық деп... Жүректен шыққан сөз, жүректен шыққан өлең біздің көрермендерімізге де жалпы жетті деген ойдамын. Я енді біз бүгін неге осы достық туралы өлеңді алып отырсам, біз бүгін достық қымбат өмірде деген тақырыпта әңгіме қозғайтын боламыз. Өзіміздің сүбелі сұхбатымызда танымдық деректерімізбен өзіміздің пайдалы кеңестерімізді ұсынатын боламыз. Енді дос деген кім? Жолдас деген кім сенің ойыңша? Төтесіне сұрақ қойдың ғой, мен көрермендерге ұсыныс ретінде сөзімді дайындап отырдым, жүйелеп қазір жауап беремін. Құрметті көрермендер, енді бүгінгі біздің тақырыбымыз достық қымбат өмірде деп алып отырғаннан кейін, дәл қазір ұялы телефондарыңызды алып, көптен бері хабарласпай кеткен достарыңызға қоңырау шалып, көңілдеріне жылу сыйлап қойсаңыздар екен дейміз. Және осы бір қарбалас өмірде жалпы жолдастарымыздың, достарымыздың кейбір сәттерін болмаса, олардың жалпы жұмысқа байланысты кейбір дүниелерде ұмытып кетіп жататынымыз бар. Дегенмен де қазір дәл бізді көріп отырған болсаңыз, онда көптен бері хабарласпай кеткен достарыңызға қоңырау шалып, жалпы жүректеріне жылу сыйлап, олармен бір сыр сұхбат жүргізіп қойсаңыздар екен дейміз. Енді дос деген кім, жолдас деген кім деген сауалға өзім жауап беріп өтейін. Енді дос деген ол өзіңнің қасыңда, яғни қанша уақыт болса да, қиындық жағдайда болса да бірге табылатын, яғни басыңа іс түскен кезде табылатын жанды бол, дос деп атайды, яғни адал дос. Одан кейін бар жолдас деген ол жолдан қосылатын болады, яғни мүмкін бір жерге бір жолға шығасың, сол уақыт аралығында мүмкін бір адамдармен танысып қаласың, одан кейін ол адамды көрмейтін боласың, ол жолдас дос болады. Ал дос деген өмір бақи қасынан табылатын, қиын сәттен сені сол қиындықтан суырып алатын жанды дос деп айтамын. Жолдас қалай болады екен сонда? Жолдас деген ол жолдан қосылады. Қазір осы жерде дәл қазір Аяжан екеуміз теледебат ұйымдастырып жібереміз, әрмен қарай кетсек. Дегенмен де мынау ғылымның өзі қайшылықтан туады ғой. Бір ойыңды әрмен қарай енді ол әркімнің пікірі құнды деген, егер ұстанымды ұстанатын болсақ, онда Аяжанның пікірі де құнды болып табылады. Ал тағы да басқашалай айтып жеткізсек, егер дос та жолдас та сүрінгенде сүйеу болып құлағанда демеу болатын жандар емес па? Иә, енді ол да бір жағынан дұрыс, бірақ енді зерттей келе деп айтып отырғаным ғой, ішінара бөліп қарасақ сондай болып табылады екен. Иә, бірақ сен доссың, сен жолдассың деп ішінара бөлмей, мүмкіндігінше барлық адамды, абай атамыз айтпақшы, адамды сүй, иә. Осында бір өлең жолдары бар еді, қазір ойыма түспей отыр. Дегенмен де алдағы уақыт айтатын боламын, адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп өлең жолдары бар еді. Сол өлең жолы есіме түсіп тұр. Енді достыққа келген кезде әңгіме өте көп, яғни достың екі түрі болады. Біреуі амал дос, біреуі адал дос дейді. Яғни адал дос деген жаңағыда айтқандай біздің қиын сәттерде, яғни біздің қолдаушымыз ретінде табылатын жан, ал амал дос деген тек өзіне ғана керек сәтте ғана сені іздеп, саған қолқа салып, өзінің бір тапсырмасы мүмкін сол тараптан, сол уақыт аралығында оны амал дос деп айтады. Яғни екі тарапқа өзі осы біздің ислам дінінде де бөлінген. Иә, енді ішінара олай бөлсек, дегенмен де өмірдің өзі жалпы сол достарды жаныңа жақын етеді емес пе? Иә, әрине. Оны біреу жалпы кез келген өмірлік... Бірақ енді адал дос пен амал досты ажырату қаншалықты қиын сияқты. Енді осы орайда біздің көрермендерімізде пікірі де өте маңызды екенін ескеріп, назарға алсақ, басты бағыт етсек, онда біздің көрермендеріміздің де пікірін біз асыға күтеміз. 45-38-00 нөміріне хабарласып, ой пікірлеріңізді бөліссеңіздер болады. Енді достық туралы айтқанда, әрине, бұл жалпы тек қана жолдастар арасында жаңағындай болмаса сыныптастар, болмаса бірге оқыған бала кезден емес, жалпы достық деген ұғым әке мен баланың арасындағы достық, ана мен баланың арасындағы достық деген ұғымдағыдар. Әріптесіңмен көптеген сауалдарынан қашып жатыр, дегенмен де мына сауалға жауап бересің деген ойдамын. Шынайы достықтың алдында не тұрады? Шынайы достықтың алдында
сеним мен адалдық тұрады. Сосын? Болды. Одан басқа ештеңе тұрмай ма? Одан сеним мен адалдық болса. Енді өткені, өзің үшін әрі бөліп отырсың, ғалымдардың пікірін негізге алып отырсың, адал достық, амал достық. Айналып келген кезде адалдық пен сенімділік, енді... Бірін-бірін түсіну, сыйластық. Мен ойлаймын, оның ішінде барлығы жаңағының ішіне кіретін сияқты. Мен ойлаймын, ең басты ол таныстық болсын, бір-біріне сөйлесу болсын, екі ғашық жандар болсын, ең басты ол сыйластықтан туындайды деп ойлаймын. Енді әрмен қарай да көптеген дүниелерді айтуға болады, дегенмен де осы бір достардың негізінен өзің айтып өткен белгілі бір тапсырмасы болмаса, белгілі бір ұсынысы ретінде айтып қалып жатқанда, хабарласып жатқанда жұмыстың бір сондай сылтауратып сөйлеспей болмаса басқа да жағдайға кездесіп жататыны бар, сондықтан ондай достарың бар секілді ғой. Иә, бар секілді, сондықтан ойға түсіп отырған да сондықтан. Енді бізде ұлы Абайдың айтқан досы көппен сыйлас, яғни досы жоқпен сырлас. Иә, досы жоқпен сырлас дейді. Неге деп ойлайсың осы тұста? Өйткені жалпы қазіргі уақытта мынандай дүние ғаламторда, жалпы әлеуметтік желіде жарылып жатыр, көрермендерін жақсы білу керек. Күні кеше ғана осы бір жаңалықтардан айтылған болатын, адамның жалпы өте көп мамандықтарын түрі шығып жатыр ғой, дегенмен де сол бір уақытша дос болып береді мамандық, уақытша дос болып береді. Сәйкесінше оның қызметіне, сол бір көрсеткен қызметіне қарай ақысын алады. Уақытша досы болғанын себептен ол барлық жағынан, яғни жасырын анонимді түрде дос болады. Яғни бұл жерде нені айтқымыз келеді? Әр адамның өзіне сырласатын, жалпы ішіндегісімен бөлісетін адамды жолықтырғысы келеді. Дегенмен сондай адамдар үшін жалпы мүмкіндік дейміз, енді басқаша қалай айтсақ дұрыс екен, сол бір адамдардың жалпы сұранысына сай ол адамдардың ішкі мұңын тыңдайды екен. Сұхбат асады, енді психологтың рөлі десек болады, бірақ дос ретінде дейді. Оны қызметін ұсынушы өзінің барлық жағынан құпия сақтайтынын айтып жеткізіп, сондай келісімшарт мүмкін болып, сондай қызметтің қазір түрі бар. Достықтың түріне өте көп қой, айта берсең. Мысалы айтар едім, мен осы біздің жан жануарлармен дос болып жатқан адамдар да бар. Мысалы ит адамның дос деп жатады. Енді бірақ қасқыр адамның досы дегенге енді осы тұста келіспейін десем, кеше ақпараттан қарасам, бір адам осы шет мемлекетте, енді есіме түспей отыр, қанша жыл, 10 жыл көлемінде сол қасқырлармен достасып, тілдесіп, кәдімгідей түсінісіп, сонымен тек сол бір киімнен ғана сол қасқырдың алдына барады екен. Яғни енді олардың енді адам секілді ажырата алмайды адамдарды. Дегенмен де. Енді осы орайда қазір сөздің аузында тағы бір қоса кетейінші. Дос, ит, қасқыр деген ұғымға байланысты. Дос, иттің жалпы дос болғаны жақсы ғой, досыңның ит болғаны қандай жаман екен деген. Иә, ол тұста да келісуге болады. Бірақ мен айтып отырмын да, осы тұста қалай ол қасқырмен дос бола алады деген секілді. Мен ойлаймын, енді оның бір ішкі бір түйсігі, ішкі бір эмоциясы, яғни мүмкін адамдардан бір жылылық көрмегендіктен ба, мүмкін жан жануарлармен дос болатын адамдарды табылып жататын кезде жалғыз адамдар көбінесе. Енді ол тұста да бір одан бөлек, қасқырдан бөлек арыстанмен де дос болған адам бар екен. Қай қалада, осы Америка қаласында ау деймін, қателеспесем, иә, елінде, сол елде, яғни арыстанмен дос болған бізді адам бар екен. Яғни ол да сол арыстандармен тек сол адам ғана кіріп, сөйлесіп, яғни тамағын беріп, и содан кейін барып олардың тілінде сөйлесіп, кәдімгідей түсіністік танытады екен. Ол да бір қызық дүние деп ойлаймын. Осы тұста достықтың негізі түрі көп, жан жануарлармен дос болуға болады. Иә, жаңа айтып өткендей, хабарымыздың осы басында біздің көрермендерімізге, өздеріңіздің достарыңызға, оның ішінде көптен бері хабарласпай кеткен достарыңызға қоңырау шалып, қал жағдайларын біліп, көңілдеріне жылу сыйлап қойсаңыздар болады деп ұсыныс тастаған болатын. Мен де біздің көрермендерімізде хабарласқан болу керек. Жалпы осы орайда кімге хабарластыңыздар және біздің айтып отқан уақытта естеріңізге кім түсті, сол туралы бізбен де бөлісіп қойсаңыздар және хабарласқан адамның көңіл күйі, эмоциясы қандай болды бізге де жеткізіп, өзіңіз бөлісіп қойсаңыздар болады. Біз әзірге осы орайда келесі кезекте әріптестеріміз дайындаған таңғы репортаж айдарына кезек берсек.
Бүкіл әлем алақаныңда. Бұл жұмбақтың жауабы қарапайым смартфон. Қазір смартфон арқылы әлемнің кез келген жеріне саяхат жасайсыз, кино көресіз, ақпараттарды да алып, жақындарыңызбен үнемі байланыста боласыз. Көп адамның таңы телефонмен атып, кеші телефонмен батып жүр. Алты сағат отырамын. Алты сағат жетте. Қолым босын заман отырамын. Шамамен, қанша уақыт? Аркетте бірек сағат. Сәлметте бұл содайын жүмені жарты күнде отырамын. Бір сағатта шығар. 21-ші ғасыр ғылым мен техниканың қарыштап дамыған уақыты. Түрлі электронды құрылғылар, әлеуметтік желілер саны да күн санап арту үстінде. Десек те, уақытыңыздың көп бөлігін смартфонға жұмсасаңыз, қоғамнан, ортадан алыстай бастайсыз. Смартфонға тікелей телміріп отырған әрбір жас жеке адам қарым-қатынасынан алыстай бастайды. Осылайша қарым-қатынас психологиясын жұдай бола бастайды. Барлығы да көз алдында бір электронды осындай бір алыстан сөйлесу, алыстан онлайн дүкенге бара салу, онлайн теледидар қарай салу, театрға бару, адамдармен тікелей қарым-қатынас құрудың өзі алыстап бара жатыр. Медициналық зерттеу нәтижелері көрсеткендей, смартфонның адам денсаулығына кері әсері өте көп. Атап айтар болсақ, көздің көру қабілетінің төмендеуі, жүйке жүйесінің жұқаруы тағы сол сияқты ауруларға алып келеді. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін пайдаланатын бұл байланыс құралының адам өміріне тигізер залалы туралы мамандар не дейді? Смартфонға тәуелділік көбінесе адамның миына, жүйке жүйесіне кері әсері өте көп. Тек қана сенің көзің ауырады деп қана шектеп айтып қояды ата-аналар. Ал негізінде ол өте жүйкеге қатты әсері бар. Өйткені телефонға алаңдау арқылы миды күйзеліс жағдайға апарамыз. Өйткені ми алаңдайды. Ми сол келіп жатқан ақпараттарды қабылдап та үлгермейді, оны қорытып та үлгермейді. Сол кезде қатты күйзеліске ұшырайды ми. Я, зияны басым болғанымен қалта құрылғысының пайдалы тұстары да баршылық. Ертегілерде қолданылатын айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған деген сөз тіркесі де құдды бір осы смартфонға қатысты айтылған дерсіз. Сондықтан уақытыңызды үнемдеп, жұмысыңызды жеделдетіп, жеңілдететін ұялы байланысты дәрігерлер тек қажет кезінде ғана пайдалануға кеңес береді. Ардақты ағайын, осындай пайдалы кеңестен кейін, осы бір әріптесіміз дайындаған дүниеден кейін біз бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямыздың төрінде Қазақтың қос аруы келіп жайғасты. Енді өзің таныстыра өтсең. Иә, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің технология факультетінің студенттері Қасымова Назгүл, Аңсаған Сапаралиева. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлерің қалай қыздар? Өте керемет. Қош. Енді алғашқы сауалымыз біздің осы бір достыққа байланысты болды. Бүгінгі тақырыбымыздың өзі достыққа, жалпы адамгершілікке, адамдардың осы бір арасындағы мәміле деген дүниеге байланысты болғандықтан, жалпы дост деген ұғымды қалай түсінеміз және қаншалықты бағалап жүрміз, қазіргі оқу уақытында қалай байланысты жүрміз деген сауалды қойғым келіп тұр. Жауап берсек, дост деген ол әрине өмірде ең керек нәрсе ғой. Адам өмірінде дос болмаса, бұл өмірді мәні жоқ деп ойлаймын. Себебі қанша дегенмен адамда дос болу керек, хотя бы кем дегенде бір адам болу керек досы. Себебі оның барлық ақылын да, кеңесін де тыңдайтын сол досынан ақылын үйреніп біліп жүреді. Әрине. Енді осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тікелей эфирге қосса. Құрметті көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң. Алло. Алло. Ассаламу алейкум. Біздің Майқұмнан хабарласқан. Қайырлы таң. Бекмұрат аға. Қалай жақсы ба? Майқұмнан ұлдаланың Бекмұрат аға. Иә, ата, танып тұрмыз сізді. Бүгінгі күндерге сәттілік, шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Қонақтарға да рахмет. Енді достық жөнінде айтылып жатыр ғой әңгіменің бәрі. Достық қымбат өмірде деп мына тақырып қойып отырсыздар. Енді достан артық ешнәрсе жоқ. Кішкене балалық шақтан бастап мына қартаю шағына дейін қаралықта қаншама достар болады адамда. Барлық достар міне бәрі бас кезінде бәрі де жақсы ғой енді барлығы түсінікті нәрсе. Мысалы дос туралы мынандай жақсы өсиеттер бар. Дос егіз, дұшпан сегіз деген. Адал дос жаныңды сақтайды, айыр дос малыңды сақтайды дейді. Әйеліңмен дос бол, үйіңе береке кіреді. Азаматпен дос бол, қадіріңді біледі. Білімдімен дос бол, сасқанда ақыл береді дейді.
досым досым дейсің, нанымды алдап жейсің, арпап кедей піскенде, досым құрсын дейсің деген болсын, қазақтарда бір жақсы мақал мәтелдер бар енді. Оны айтпасқа болмайды енді. Мен енді көп қызмет істедім өзі, көп жерлерде. Соның ішінде ең жақсы достарымды комсомолда жұмыс атқарды, бір 8 жылдық комсомолда бейтетін екінші қасшысы болып. Сондағы достарымды осы күнге дейін еске аламын, сағынамын, өмірде өткендер бар, өмірде жүргендер бар. Мысалы өздеріңізді шет жағасын білесіздер, мен Таразда 80-нің сеңгіріне шыққан Сағынхан деген ағамыз бар, Серікхан деген ағамыз бар, Оңдасын деген ағамыз бар, билер кеңесіндегі, Мәскеу деген ағаларымыз бар. Алматыдан Ләйдін Естіміш, Долгевес деген, бәрі де 80-нің шамасындағы адамдар. Осылардың барлығы бізбен араласып, бір-бірімізді араласып тұрамыз. Сондай-ақ ауданда, Мауданда, аудан комсомол комитетінің бірінші секретарі болған Елдан Османқұлов деген, Жақсы Даниярова деген, осындай комсомолдағы достарым қазір өмірде бар. Осылардың барлығымен отбасымызбен араласып тұрамыз, сөйлесіп тұрамыз, араласып тұрамыз, сәлемдесіп тұрамыз. Міне осыдан артық дос жоқ екендігін міне осыдан сеземін енді. Ал енді баяғы негізі мектеп кезіндегі достар, балабақша кезіндегі достар, оның барлығы ұмытылды ғой енді. Курстас достар барлығы ұмытылды, тек қана осы комсомолда достарды мен әр уақытта жақсы көремін, соларға сәлемім бәрі дұрыс. Тамаша, Бекмұрат аға, бізге хабарласып, ой бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Бізге хабарласқан Мойынқұм ауданынан біздің тұрақты көрерменіміз Бекмұрат апамыз болатын. Сізге де отбасыңызға бақыт, береке, бірлік, ынтымақ тілейміз. Хабарласқаныңызға ұжым атынан алғысымызды білдіреміз. Енді қыздар, келесі сауалымызды қоя өтсек өздеріңе, шынайы достықтың басында не тұрады? Шынайы достықтың басында ол бірінші сенім тұрады. Содан кейін бар бір-біріне деген сенім, одан кейін адалдық. Сосын әрине сыйластық. Ол саған өзің ойынша қалай? Мен ойымша да солай ойлаймын. Себебі достық адамның өміріндегі ең бағалы зат, оны қадірлеу керек. Әр адамның ортасында сыйластық болатын болса, ол достық та таза болады. Мен ойымша солай ойлаймын. Бекмұрат апамызды жаңа жақсы айтып кетті. Жолдасың мен әйеліңмен дос болсаң, үйіңе береке кіреді, ақылды мен білімді мен дос болсаң, сасқаныңда ақыл береді. Келесі сауалымыз енді таныстық пен достықтың арасы қандай? Таныстық ол кез келген адаммен таныса аласың да, кез келген жерде. Ал достық кез келген адаммен дос бола алмайсың. Ол достық адамның өзіне байланысты, адам өзіне байланысты да, досы да сондай болады. Сол сияқты өзіне байланысты адам табу өте қиын. Таныстық кез келген адаммен таныса аласың, кез келген жерде. Егер мен танығым келсе, мен досыма қара деген де бар ғой. Досын қарап болса, өзіңді таныстырғың келсе, сен тәмсіл бір жалпы аңыз оқиға ретінде баяндалады, дәл осы оқиғаны. Бір адамды таныстырғысы келіп жатады, сен достарыңды ертіп алып кел, мен сенің кім екеніңді айтам деген секілді болып тұр. Енді тағы да бір сауалым, дәл өздерің секілді адаммен, дәл өздері секілді адаммен дос болар ма едіңдер? Бойында, күлкісі, мінезі, болмаса тағысын тағы қасиеттері. Айнаға қарағанда өзіңді көресің, демек тура сол секілді мінезіңде, барлығы тура өзің секілді досты солай көре аласың ба деген секілді сұрақ қойып отыр. Енді келесі сауалымыз, достықтан басталған арақатынас кейде бауырмалдық қаласы көреді. Оның сыры неде деп ойлайсыңдар? Әр адамның өзінің ерекшелік несі болады. Бір қалай айтсам болады? Изюминкасы болады. Бір әр адамның өзінің бір тартып тұратын бір несі болады. Ерекше бір қасиеті болады. Ол адаммен сен бір сөйлескеннен ақ, бір күн көргеннен ақ өзің тартып алуы мүмкін да, қатты. Сол кезде бауырмашыл болып кетуі мүмкін бірденен. Ал кейбір адаммен біраз уақыт жүріп, сосын бауырмашыл болуы мүмкін. Ол әр адамның өзіне байланысты. Өзің ойыңша? Мен ойымша да солай ойлаймын. Адам өзіне қалай тартады, солай адамның қасиетіне байланысты ғой. Егер де адамның қасиеті ұнайтын болса, ол өзіне жақын тартып, бауырмал болып кетуі мүмкін. Бірақ көп адамға бауырмас болу керек. Енді достықты қаншалықты қадірлеп жүрміз? Қазіргі уақытта мектеп жасындағы, жалпы мектеп қабырғасындағы достарымыз бар, жоғары оқу орнындағы достарымыз бар, қоғамда басқа әртүрлі ортадамыз ғой сондықтан. Қазіргі таңда мен бір ғана доспен араласам, оқудағы ғана, себебі. Ал қалған жақта уже барлық кетіп қалғанда өздерінің басқа қазіргі достары бар деген сияқты. Уақыт өте келе өзіңнің ортаңа байланысты дос табасың, бірақ барлығымен бірден араласу мүмкін емес.
Бір сөз бар еді осы ойда. Ескі дос, жаңа досын керек ат берсе, өзгере қалатыны қалай деген секілді енді қазірден қазір ойыма соншық деген досы бір мағынада бар еді. Сондықтан сол сөзім бір дәлел болып тұрған секілді. Дегенмен де мүмкіндігін шарқ қатынасты үзбеу керек дейсің ғой. Иә, ең басында достықтың тірегі болады, иә? Достықтың тірегі не деп ойлайсыздар? Әрине тіл. Достықтың тірегі тілде, себебі доспен бірінші араласуың да ол тілден, араласып, арғата сөйлесіп кетуің де барлығы ол тіліңе байланысты, сөзіңе байланысты. Басқа пәле тілден дейді ғой. Басқа пәле тілден, достықпен ары қарай қарым-қатынасында еді, тірегі тілден деп айтып тұрған сөйлеген ол бергенді. Енді ол неге мақал айтып отырмын, себебі қазіргі уақытта сол тіл арқылы көптеген жандарды біз тіліміз арқылы ренжітіп алуымыз мүмкін. Сен айтып тұрған сөздің арғы төркіні жылататын да сөз, жұбататын да сөз демекшісің ғой. Бірақ дос жылатып айтады дейді, дұшпан күлдіріп айтады. Онда есін шығару керек, иә? Иә, өзіңіз келісе аласыз ғой. Әзірге енді мен қазір бірнеше сұрақтарды қатар қойып отырып, дегенмен де қыздардың жалпы достыққа деген қарым қатынасы қандай екенін жаңағы айтып отқан дүние қояйын дедім, тілді тістеп қалдым, дегенмен де қояйын. Достық болған кезде аяжын айтып қалды, бауырмалдық қаласы мүмкін деді. Енді қыз бен жігіттің арасындағы достық махаббат қаласы мүмкін бе? Иә, мүмкін. Екеу болмас, екеуінің біреусі жақсы көріп қалуы мүмкін ол, әбден мүмкін. Бірақ барлығының арасында емес, адам екеуі қалай араласа, соған байланысты. Ол әрдайым бүкіл адамда бола бермейді. Кейбіреуінде шынымен де жігіт пен қыз арасында достық болады. Себебі өзімде де досым бар. Екеуміздің дос болып кеткеніміз 2 жыл болды. Бізде оған ешқандай махаббат сезім болмаған. Сондықтан да жігітпен болмаған, бірақ әрмен қарай жалғастырып кетсе де таң қалмаймыз. Мүмкін бар шығар. Енді білмейміз адамның ішінде не бар екенін. Адамның аласының бәрі ішінде дейді. Сондықтан да мүмкін ол адамның да бір сезімі бар шығар ішінде. Бір түйінделіп тұрған деп айтқым келеді. Тағы да келесі сауалымыз. Қазіргі уақытта дос деген кім? Жолдас деген кім? Дос деген ол сенің әрдайым қасында үнемі жүретін, ақылшың, кеңесшің, қуанышында бірге бөлісетін, қайғында да бірге жүретін, әрдайым қасында жүретін адамың. Ал жолдас деген ол әрине әр адамның жолдасы болады. Мысалға оқуда да бірге оқисың, бірақ ол сенің жолдасың, бірсе оған ешқандай сырыңды айта алмайсың, қатты оған бауыр баса алмайтын. Ол жолдас пен достың айырмашылығы өте жер мен көктей деп айта аламын. Енді жаңа біз көрермендерімізге айтқан болатынбыз, өздеріңіздің көптен бері хабарласпай кеткен, хабарсыз кеткен достарыңызға дәл қазір қоңырау шалып, жалпы хал жағдайын сұрап қойыңыздар деп осындай ұтымды ұсыныс тастаған болатынбыз. Эфирді пайдаланып, өздерің де сол достарыңа сәлем жолдап қойсаңдар болады. Айтқыларың келген ойларыңды қазір жеткізіп қойсаңдар болады. Мүмкін айта алмай жүрген бір сөздерің бар шығар, мүмкін сол арқылы. Олай болса мен айтатыным, атын атап түсін түстеп қайта жүрсіңдер деген секілді. Нұрсұлу, ренжіме, көп хабарласа алмай жүрмін. Себебі оқуда, сабақта осы активисті жүргендіктен көп хабарласып, қалай екеніңді біле алмай жүрмін, сол үшін ренжіме. Қызлар жылап жүрмесе болып тұр сағыныштан. Мен Аидаға сәлем жолдағым келеді. Қазіргі таңда ол Алматыда білім алып жатыр. Екеуміздің хабарласпай кеткенімізге көп уақыт болды. Білемін ренжіп жүргенімді, бірақ менде де уақыт босамайды. Босаған уақытында хабарласам. Ерсұлтан, сен біздің қыздарды қатты қинап қойған секілдісің, мен ойымша. Енді айтып жатырмын жаңада, қыз бен жігіт арасында достық болмайды, ал бірақ қыздар арасында достық қаншалықты шынайы? Егер шынымен айтқанда, жігіт пен қыздың достығы негізі қатты берік болады. Өйткені балдар кішкене сыр сақтай алады да, қыздар болса кез келген уақытта ашуланған болса, сырында айтып та соң мүмкін деген сияқты ғой. Негізі дос болатын болса, қызбен емес, ұлмен дос болған дұрысырақ қыздар. Ол да дұрыс бір жағынан. Келісесің ба енді? Өзіңде жалпы мысалға алып, дәлелдерді келтіріп жіберсең де болатын шығар. Осы тұста енді біз айтып жатырмыз, осы адал достық пен арам достықтың ара жігіне де. Оны ажырата аламыз ба? Қаншалықты ажыратып жүрсіз? Әрине ажырату керек. Себебі адал дос ол сенің жаңа айтқанда қасында үнемі жүреді, керек кезде ол өзіне керек кезде ғана емес, бізде көмек сұраған кезде әрдайым қол ұшын беруге дайын болады. Ал амал дос деген ол
өзіне пайдасы керек кезде ғана хабарласып, өзіне пайдасы керек кезде ғана жағымпазданып, досым, жаным, күнім деп жылы сөздер айтып, сөйтіп бетіне күліп қарап кетуі мүмкін. Өзің ойыңша? Адал дос деген ол сенің қайғында да, қуанышында да бірге болатын. Өзінің уақыты болмаса да, саған поддержка беріп кәдімгідей көмектесетін достарды айтамыз. Ал амал дос деген өзінің пайдасына ғана, өзіне керек кезде ғана пайдаланып, сенің көп адамға айтпаған сырының барлығын біліп, айтуы мүмкін деген сақты. Артынан ертен жамандауы да мүмкін, бетіне күліп қарап. Сен минустарыңды алып, минустарыңды алып, сен кез келген уақытта әлсіз кезінде шабуылдауың да мүмкін. Енді жалпы сұрақтың да қойылып отқан себебі, жауаптың да алынып отқан бір өзіндік себебі бар деп ойлаймын. Сондықтан келтіріп отырған мысалдар өздерінің өмірлерінде кездескен секілді, иә? Иә. Қалай болады? Мен ойлаймын, ол дүние барлық адамның басына кездеседі деп. Өйткені қазіргі уақытта арам дос пен адал досты ажырату өте оңай деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жастардың көзі ашық, көкірегі ояу деп ойлаймын. Енді ұлы абайдың сөзі бар, досы көппен сыйлас, досы жоқпен сырлас дегенді қалай түсінеміз? Досы көп болған ол өте керемет деп ойлаймын. Бірақ та әрдайым ол көп досыңа да сене беруге болмайды. Оның қай кезде сені сатып кететінін, қай кезде сенің достығын ажыратып кететінін білмейсің. Досы көп болған ол өте керемет, бірақ та айтсам болады. Бақытты адам егер досың көп болса, шынайы досың көп болса, ол ең бақытты адам болып саналады. Шынайы дос болған әрине жақсы ғой, барлық адамға досым бар деп мақтанатындай. Бірақ егер де ол өзіңе үлгі тұтатындай болса ғана жақсы. Мен ойлаймын, дос көппен досы жоқтың ара қатынасы жер мен көктей, себебі досы жоқ болатын болса, достың қадырын түсінеді да, доспен қалай араласу керек екен, ал дос көп болса, қалай салғырттық қарайды да, сол себептен досы аз адаммен араласу керек, кішкене досының қадырын білетіндей. Енді бізде қазақ халқында да айтып жатады ғой, жалпы осы бір ұғымда қонақжайлық, болмаса мейірімділік, ашық, кеңпейілділік, болмаса дос болғанға құшақ ашық туыспыз, қас қылғанға ит түсір қылышпыз дейді. Енді осы орайда осы сөздеріне бір дәлел болды деп ойлаймын. Алтын уақыттарыңды қиып келгендеріңе сіздерге алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта өздеріңнің жұмыстарыңа береке, оқуларыңда тек үздік болуларыңа тілек білдіреміз. Енді отбасыларыңа амандық, дендеріңе саулық тілейміз. Рахмет сіздерге. Оқуда осындай білім ғылым саласында оқуда биік шыңдарда көріне беріңдер деген тілегіміз бар. Достарға хабарласып, қал жағдайын біліп тұрыңдар. Рахмет. Құрмет көрмен, біз бағдарламамыздармен қарай жалғастыра отырып, келесі кезекті әсем әнге береміз. Ендеше бірге тыңдайық. Ардақты ағайын, осындай берекелі бейсенбіде біз бағдарламамыздармен қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Иә, біз бүгін тақырыпты достық қымбат өмірде деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой қосам, пікір білдірем десеңіздер хабарласыңыздар. Біздің байланыс номерім төменде көрсетілгендей 45-38-00, қала коды 8-72-62. Енді айтып отырмын. Дәл қазір өзің айтқандай желіде біздің қоңырауда көрерменіміз тұр. Тікелей эфирге қоссақ. Қайырлы таң. Алло, сізді тыңдап тұрмыз. Теледидардың дауысын бәсеңдетіп қойсаңыз. Ассалам алейкум, Жамбыл жұртшылығы. Уа алейкум, ассалам, сізді тыңдап тұрмыз, аға. Телеарнасының жүргізушілері. Қайырлы таң. Рауан бағдарламасының бүгінгі тақырыбы достық қымбат өмірде деген өте дұрыс таңдалған екен. Мен өзім таныстыра кетсем, Қаратау қаласының тұрғынымын, есімім Есенбек. Ал енді дос дегенде бірінші мектепте болады достық. Одан кейін мен жоғары оқу орнында институтта достарым болды. Одан кейін мен қызметте ұстаз қызметте көптеген достарым болды. Ал енді дос туралы дегенде менің ең жақын достарым болатын. Мен сондайлар, сол достарым өмірін өтіп кетті осы 3-4 жыл бұрын. Сол достарымды еске алсам деп отырмын. Оларды атын атайтын болсақ,
Жорасай Мамранит, Абдырахмет Игейт, Харжал Кемелп мені. Осылар жатқан жер жаратта болсын дейм. Әр вақты мені пікірлесіп, ой бөлісетін азаматтар ет. Ал енді дост туралы айтатын болсақ, біздің енді бұрыннан ата-бабаларымыз осы дост туралы көптеген мақал мәселдерден де көруге болады. Соны айтатын болсақ, дост басыға қарайды, дұшпан аяға қарайды. Дұшпан күлдіріп айтады, дост жылатып айтады. Ас барында дост жоқ, ап барында той жоқ. Ас болса, досын көп. Досын пышағын мүйізкес, дұшпанын пышағымен тезгес. Жүз досын ат берме, ат берсің ақырын жүрдеме. Күлме досыңа, келер басыңа. Жаңа дос келгенде ескі досын көзіне жас шығады. Ас барда есепке жол болсын. Дос барда есепте жол болсын. Досың дос болғанға шаттан. Дұшпанмен дос болуды сақтан. Дос сыртыңнан мақтар, дұшпан көзіңе мақтар. Дос көпті жау алмайды, ақыл көпті дау алмайды. Дұшпаның бір сақтан, жаман достан мың сақтан. Достың көңілі бір атым, насып айлау қалады. Жақсы дос пайдалы тигізбесе де, зиян тигізбейді. Жаман дос алдыңа орап, жүргізбейді. Қайғын болса досыңа бар, қардың ашса қасыңа бар. Есептесіңе дос болмас. Мені осы сияқты мақалдыңдар біздің ата-бабаларымыз тегіне тегін шығарған жоқ. Әрине. Осын бәріме келешек ұрпаққа үлкен тәрбиелмәні зор деп есептейм. Ал бүгінгі мынау жүргіншілерге мынау шығармашылық табыс тілеймін. Еңбектеріңіз әр уақытта жемісті болсын. Рахмет хабарласқаныңызға. Хабарласып өз ойларыңызды білдіріп отырыңыздар дегіміз келеді. Өте керемет пайымды пікірімен, сондай ұтымды ұсынысымен, келелі ойымен бөліскен көрерменімізге бағдарлама ұжымының атынан алғысымызды білдіреміз. Дәл дөп айтып отыр, шынында да жаңағы айтқан дүниелер, мақалдар, мақал мәтелдер ол шынайы өмірде де табылдырады. Өйткені досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды дегенде ол да рас. Енді мысалға келтіріп айтатын болсақ, біз қазіргі таңда сол мақал мәтелдеріміз өмірден де орын алып жатыр. Иә, қазір енді тағы да мысал келтіре өтсек, біздің ғалымдарымыз, яғни философ Шопенгауэр, ол негізі өзінің өмірлік данышпандық афоризмінде былай айтқан екен еңбегінде. Нағыз шынайы достықтың адамдардың бір-бірімен терең, таза және адал қарым-қатынасын қажет етеді дейді. Бұл дегеніміз досыңыздың қайғысы мен қуанышына ортақтаса білу. Осының бәрі адамның табиғи өзімшілдік, өр көкіректік қасиеттерін жояды деген екен. Яғни күнделікті өмірде де біз достарымызға жылы-жылы сөзімізді айтып, жылы шапағатымызды бөліп отырсақ, ол досымызды бір күндік көңіл-күйде жақсы деңгейде болып, осы біздің ғалымымыз айтқан секілді, достың да досы болады дейді. Осындықтан да әрдайым өзіміздің досымызға хабарласып, ойын біліп, қал жағдайын біліп тұруға ниет білдіруден алшақтамайық дегенге. Әрине. Енді сонымен қатар, жақсы дос пен жаман достың мысалы әтір сатушы мен от өрлеушінің мысалындай дейді. Енді сіздермен бөлісе кетсек, әтір сатушыға келер болсақ, мұнда жалпы не ол саған сыйлық сыйлайды, не сен одан бір нәрсе сатып аласың, а не одан шыққан кезде хош иісті сезесің. Ал отырлеуші ұстаға келер болсақ, не ол сенің киіміңді күйдіреді деп айтқан екен. Жақсы мысал негізі. Айтып тұрмын ғой, осы біздің мысалдарымыз, мақал мәтелдеріміз өмірден алынған деп. Сондықтан да біздің көрермендерімізге де жақсы дерек болды деп ойлаймыз. Түртіп алсаңыздар болады. Енді айтады ғой, дос боламын десең, досыңды сыйла қымбаттым. Досыңа сонда досыңмен ғана қымбатпын. Дос боламын десең, мендегі достың достасың, сендегі доспен дос болып сонда тұрмақпын. Достарың көп пе? Апырау неткен жақсы едің. Досым аз менің, досым ол менің тапшымын. Достарым менен достастыр мені асылым, достастыр мені досыңды сыйла қымбаттым деп. Енді деген бұл өлең жолдарынан біздің достыққа деген, яғни шынайылыққа деген сөздер байқауға болады. Енді біздің ақындарымыздың да өлең жолдарынан да байқауға болады. Абай атамыздың өзі айтқан ғой, досты көппен тек қана
жақсы жағынан ғана тілдесуге болады, ал досы жоқпен ғана сырласып, өзіңнің ойыңды білдіріп, өзіңнің мұңыңды шағуыңа болады. Сондықтан да ол ақындарымыздың да сүбелі сөздер, нақыл сөздер әрдайым өмірден алынған. Әрине, ол сөзіңе толықтай келісем. Дегенмен де дос деген ұғымда жалпы айттық қой, тек қана бұл белгілі бір отаның балалары ғана емес, тек қана әке мен баланың арасындағы достық, ана мен баланың арасындағы деген секілді енді әрмен қарай айтсақ жалғасып кете береді. Иә, негізі енді ол өте ерекше деп ойлаймын. Негізі өмірде дос деген жан ол өзінің отбасын деп ойлаймын. Шынайы дос болатын, яғни қиын сәтте де қолдау білдіріп, қуанышында да бөлісетін адамдардың бірі ол отбасың. Сенің енді болашақта айтады негізі өзіңнің досыңнан көрі дейді, ер балаларға енді өзінің жары досы болады дейді, яғни сырласы, мұңдасы сол кісілер болады дейді. Енді біздің әріптестерімізде осы бағдарламаға орай біраз дүниелер дайындаған болатын. Олардың қатарында белгілі ақын, сазгер, әнші Қалыбек Талқанбаев пен әріптесіміз Гүлдана Жұмаділ сұхбаттасқан болатын. Осы бір сұхбатты біз көрермен назарына ұсынып және тағылымды ойдан бір нәр алсақ деген. Иә, достық туралы да өзінің пікірін білдірген, осы біздің тақырыпқа сай, бірге көріп, бірге бағасын берейік. Әрине. Армысыздар, көңілікен, даласы Дархан қазақ елі. Сіздермен бірге сыр сұхбат айдары және оның жүргізушісімен Гүлдана Жұмаділ қызы. Сыр сұхбат айдарында бүгін бізде қонақта елімізге белгілі ақын, сазгер, әнші Қалдыбек Талқанбаев. Қош келдіңіз, аға. Қош көрістік. Иә, өздеріңіз білетіндей Қалдыбек Талқанбаев қазіргі таңда TikTok әлеуметтік желісінде өте белсенді қолданушының бірі және біздің Instagram әлеуметтік желісінде де өте белсенді жандардың бірі болып табылады қазіргі таңда. Иә, байқап жүрміз, сізді ерекше бір таныстырудың қажеті жоқ деп ойлаймыз. Себебі оқырмандардың өзі, біздің құрметті көрермендеріміздің өзі сізді жақсы білет. Қазіргі таңда актуалды мәселелерді өзіңіздің әлеуметтік желіңізде қолданып жүрсіз. Сол тақырыптарды қорғап жүрсіз десек те қателеспейміз негізі. Бірден мен сұхбатқа көшсем енді. Қазіргі таңда естіп жатырмыз, репертуарыңыз жаңа әндеріңізбен толығып жатыр. Қанша жаңа ән шықты қазіргі таңда? Репертуарыңызда жалпы қанша әніңіз бар? Бір альбом ғой енді, 14-15 шықты. Биылғы шыққан екі ән шықты бейнебаянмен. Қазір тағы да дайындап отырмын келесі жылға. Иә, өте керемет. Сізде қазіргі таңда бір альбом. Бір альбом бар, иә. Бізде соңғы уақытта байқап жүргеніміздей әлеуметтік желідегі парақшаларыңызда, бағана айтып қалдым, TikTok әлеуметтік желісінде әйел теңсіздігі туралы тақырыптарды көп қозғап жүрсіз. Әйел жандардың ішкі жан дүниесін жақсы сипаттап, сол кісілерге көп баға беріп жатасыз. Енді мен қойғым келген сұрақ, бұл сіз үшін шынымен де алаңдататын мәселе ме, әлде контент, хайп деп айтып жатамыз, сол үшін керек нәрсе ме? Жоқ, алаңдататын әрине, ол алаңдататын нәрсе деп айтуға болады. Өткені қараңыз, бізде айтады да, еркекті бір саты жоғары деп көбісі білет шариғатымыз. Соны ер адамдар бір саты жоғарымыз деп әйелдердің жаңағы ұрып жатыр, жаңағы тегін етіл тигізіп жатыр, қорлап жатыр. Как будто сол еркектер бір ер адамның бір жерінен шыққан сияқты болып жатыр да. Бәрімізде негізі әйел адамнан шығып тұрмыз. Бірақ бізде еркектің жаратылысы Алла тағала жоғары қойып қойған деп әйелді қорлап жатыр. Мына мысалы қайтыс болып кетіп жатқандар, этаждардан секіріп жатқандар, балталап тастап жатқандар, соның бәрі әйел өз өзін балталамайды ғой. Оған мына ер адамның жаңа жауапкершілігі болмағаннан кейін келеді де әйелді кінәлай береді, резкий поворот жасап. Ол болмайды негізінде. Ол әрине алаңдатады бәріміздің дейтін, бәріміздің қарындастарымыз бар, әпкелеріміз бар, жаның ашиды ғой енді. Иә, байқап қарасам, сіз көп арналарға сұхбат беріп жатырсыз. Қазіргі таңда сұхбаттарыңыздың бірін қарап қалған едім көзім шалып. Сол сұхбатыңыздың бірінде қазір қоғамда әйелдер еркектерді керек етпейді деп айтқансыз. Қазір әйелдің қолы өз аузына жететін заман болды деді. Бұнымен не айтқыңыз келді негізі? Жоқ, рас қой енді, қараңыз міне. Отбасылық жағдайда көп жерде асырап жатқан бәрі демей ақ қояйын енді, әйел адамдар ғой шындығына керек. Бұрын еркектің табысы берекелі дейтін, қазір әйелдер асырап бағып жатыр көп жағдайда. Сіз үшін
дейікші, қоғамда шешімін табылмай жатқан қандай түйткілді мәселелер бар? Енді қай жарман мысал, көп қо түйткілді мәселелер? Қоғамымызды алайықшы, енді жалпы қоғамымызды алсақ, түйткілді мәселе деп осы әйелдер тақырыбын мысал қалай. Осыған байланысты, иә? Енді ол түйткілді, ол тақырыптың айта берсе көп, бірақ ең бірінші, мына айтып тұрмын ғой, ер адамның өзінің жауапкершілігінде ғой. Әйел адам еркек өзінің жауапкершілігін білетін болса, әйел өзінікін ешқашан да жібермейді. Нағыз ұстап отыратын әйел ғой қазірше. Оның ең бастысы мәміле жоқ қазір. Бізде осы міне қазір қоғамдағы ең лас болып жатқан нәрсе ше. Әйелмен сөйлеспейді, үйге келеді, шаршадым деп жатады. Жұмыстан шаршағанмен үйге келіп, оны вообще оны арыстырмау керек қой шаршағанда. Содан шаршайды да әйел. Сол соның бәрі қоғамдағы ең өзекті мәселе әйел мен еркекте мәміле жоқ. Иә. Әйел тақырыбының сәл ауытқысақ енді. Өмірде сатқын достан дұшпан жақсы деп айтып жатамыз негізі. Дос деген ұғымды жалпы өзіңіз қалай түсіндірер едіңіз? Дос деген ұғым сіз үшін қандай ұғым? Дос деген енді негізінде ұғымы ол қиналғанда қасында болу керек қой. Негізінде. Иә, бұрындары болған. Ал дәл қазір мына кезде дос деген жоқ. Бәрі есеппен дос қазір. Қалтаңа қарайды, абыройыңа. Тарс, сен қазір бірдеңеңді берші, немесе сенен бірдеңені алып атсаң, орнына не бересің деген вопростар келеді, қарашы. Ол өмірдегі нәрсе. Өткені ол өзі достың өзі қазір мына дүние, байлық, абырой, атақ. Сенге біреуге звондады, ақшам жоқ қазір деші, бір екі рет звондағаннан кейін осы сен үшін төлеп бермейді қазір. Жоқ болса енді өзің бірдеңе қыларсың енді дейді да, бір хабарласады, екі хабарласады, одан кейін жоқ. Қазір достың да құны міне жәймендеп жоғалып бара жатыр. Соның бәрі мына адамдардың сатылуында, дүниеге қарай құмарлығында ғой. Айналаңыздағы достарыңызды дейікші, қаншалықты бағалай аласыз? Мен досым менді ше, бәрі біледі оны өздері де. Мен оларға досым деп те сөйлемеймін шынына керек. Енді бауырымыз мұсылман деп, бауырым деп сөйлейтін шығармын, бірақ мен шынын айтсам, бір нақты досым, мені сыр айтатын, кәдімгідей мұң айтатын досым жоқ деп айтамын. Тек Алла деп айта аламын, болды. Өткені өзіңнің 32 тісіңе сыймаған нәрсе біреудің аузына сыймайды ғой. Намыс пен адалдық ұғымдары сіз үшін нені білдіреді негізі? Енді екеуі былай қарағанда бір мағына ғой, былай жалпылама алғанда. Намыс ол өзінің жаңағыдай дін жағынан да болсын, еліне деген де болсын, сол жақтарынан жаңа ер адамның болсын, адамы тұрғы жақтан намыстық болады. Ал адалдық ол смотря қай жаққа, Аллаға ма, адамдарға ма, ол екеуінің мағынасы бірдей ойлаймын. Сен жалбыздың таусылмас оймен таңды үздің тәтті ұйқы қашқан оңаша сезіммен сері жалғызбын көңілге көркем гүл екті жалғанды жара жыр етті тынып тұр мүлгіп табиғат дүрсілін тыңдап жүректі Сиет, сиет.
Я құрметті көрермендер, біздің қонақжай студиямызда қонақта болған елімізге белгілі ақын сазгер Қалдыбек Талқанбаев болатын. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше дейміз. Я құрмет көрмен, осындай сырлы сұхбаттан кейін біз бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Және біздің қонақжай студиямыздың төрінде қонақ келген болатын. Ендеше өзім таныстыра өтсем, Астана колледжінің бірінші курс студенті Мерей Төлеген. Қош келдің. Таңғы көңіл күй қалай, Мерей? Керемет. Тамаша. Бейсенбі қалай басталды бүгін сен үшін? Бейсенбі өте керемет басталды. Ерекше басталған шығар? Ерекше басталды. Таңсәрден оянып, ерекше дайындалып, дайындық барысы бар. Енді біз бүгін тақырыпты достық қымбат өмірде деп алып отырмыз. Иә. Сен үшін достық қаншалықты қымбат? Достық деген бұл адам жанының айнасы тәрізді. Адам қандай болса, достар да сондай болады. Яғни адам қандай болса, өзіне сондай дос іздейді. Осы тұста мен Мұхтар Шахановтың бір сөзін айтып өткім келеді. Достық деген бұл ізгіліктің алаңы. Оған куә ғасырлар мен замандар. Отанын да сатып кете алады, қиын шақта досын сатқан адамдар дейді. Міне осы өлең шумақтарынан кейін достықты қандай дәрежеде бағалаған сезінуге болады. Енді қарап жауап берген жауабына қарасам, бір қандай мамандықты оқимыз? Бір мұғалім секілді. Педагогика. Тамаша, дөп-дөптің. Енді өзім келесі сауалымды қойып өтсем, шынайы достықтың басында не тұрады сен үшін? Шынайы достықтың басында негізі шынайы достықты алу үшін неше түрлі қиындықтардан өту керек. Ешқандай қиындықсыз келген достық ол шынайы достық деп алынбайды. Шынайы достық ол әрқашанда бір-бірінің қасынан табылатын адамдар бұл шынайы достыққа жатады. Енді өзіңнің басқа жолдастарыңа қаншалықты шынайы доссың? Өзімнің басқа жолдастарыма мен олардың маған деген қарым-қатынастарына да қараймын бір жағынан. Бірақ достарды мен ешқашанда бөліп жарған емеспін. Себебі достар ол әрқашанда менің қасымнан табылатын адамдар болып табылады. Сол үшін біреу қандай болса, маған барлығы да сондай болып көрінеді. Бір үйдің баласындай дейсің ғой. Тамаша. Енді достықтың екі түрі болады дейді. Біреу адал достық, бірі амал достық дейді. Оның қалай аражігін ажыратамыз? Адал достық бұл сенің қасымда әрқашанда табылатын адамдар. Мысалы, біз қиын шақта өзімізге дос іздейміз. Міне осы кезде достықтың негізгі шыңдалатын кезеңі болып табылады. Адал достар ол кезде сенің қасында қалса, ал амал достар бұл кезде кетіп қалады. Вот осылай ажыратуға болады. Енді өзің көптен бері хабарласпай кеткен, хабарсыз кеткен достарың бар шығар. Мүмкін эфирді пайдаланып, сол достарыңа өзінің айта алмай жүрген ойларыңды жеткізіп қойсаң, мүмкін көріп отқан болар. Мүмкін. Мен осы уақытқа дейін мүлдем хабарласпай кеткен достарыма сәлем жолдағым келеді. Мүмкін осы уақытқа дейін жазбайды, сөйлеспейді деп ренжитін шығар. Бірақтан да олар мен үшін әрқашында қымбат. Және тағы қосып айтарым болса, егер достарыңа деген айталмай жүрген? Басқа жоқ. Басқа жоқ. Басқасы хабарласқан уақытта айтылатын дүниелер болып тұр. Іштегі сыр болып тұр ғой мүмкін. Енді достықтан бастаған арақатынас кезде бауырмалдыққа ұласып кетеді дейді. Бұның сыры неде деп ойлайсың? Мысалға, достықтан басталды. Менде де қазір бар ондай достарым. Ол белгілі бір уақытты қажет етпейді. Ол әрі кетсе бір апта болсын, ол адам өзіне жақын тартатын болса, ол бауырмалдыққа ұласып келеді. Себебі ол адам жанына өте жақын болып кеткеннен кейін, мысалға, мінездері ұқсап қалатын болды. Одан кейін тура солай-солай жалғасып, уже бір-бірлеріне бауыр басып қалады. Мен жаңа келген оларға бір-бірлерімен былайша айтқанда комфортно болады да. Мен жаңа келген қонақтарға былай сауал қойған болатын. Дәл сол сауалды өзіңе де қойғым келіп тұр. Дәл өзің секілді адаммен дос болғың келе ме? Дәл өзің секілді. Мүмкін мінез жағынан, мүмкін түр сипаты жағынан, мүмкін қылығы жағынан. Жоқ. Неге? Себебі мен өзімде бар мінез, ода да бар болатын болса, мен бір жағынан қырсықпын. И мысалға ұрыс болатын болса, мен де қырсықтым, ол да қырсықтым, мысалға достасу қиын болады деп отыр. Достасу қиын болады. Иә, негізі мен ойлаймын, бір кемшілік тұстарын жауып тұратындай дос болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да достың екеуі бірдей мінезде болуы бір енді қиын деп ойлаймын. Ұқсастықтар болып жатса болып жатар, бірақ ондай дәрежеде емес дейсің ғой. Иә, енді келесі сауалымыз. Ұлы Абайдың сөзі бар: досы көппен сыйлас, досы жоқпен сырлас дейді. Бұған көз қарасыз?
досы көп пен дегенде досы көп адам уже білет та кімнің кім екенін ол барлық үйден сатылардан өткен адам болып келеді сол үшін ол көп нәрсе білет сол үшін олмен сырласу керек мысалға бір нәрсе білмей тұрсың ба одан сұрасаң ол барлығын айтып бере алады да ал досы жоқ пен дегенде енді былай қарап тұрсақ мысал былайынан досы көп пен бұл жерде айтып жатыр тек қана бұл жерде айтып отқан ойы тек қана сыйласып қана қою керек дейді яғни бұл жерде тек қана сырыңды айтып қана қоймай бұл жерде тек қана сыйластық қана болу керек дейді яғни сәлемін түзу тек өзіңнің мән жайыңды ғана айтқан жағдайында айтуған ал досы жоқпен тек сырлас дейді яғни досы жоқ деген тек қана жоқ деген тарапта емес мүмкін оның бір ғана досы болуы мүмкін да сол достың қадірін білетін жанды ол сол жерде мүмкін сыйлас деген мағынада келтіріп отқан секілді біздің ұлы абай ақынымыз иә әрине енді достарыңнан өзіңе қандай бір енді дос болған уақытта бірнеше жалпы ұсыныстар өтінімдер түсіп жататыны бар көп өтініш саған қай тараптан қандай жақтан түседі және олардың және мән мазмұны қандай және оларды қаншалықты орындай алып жүрсің менде достарым дегенде менде достар көп емес мысалға мен кереймен мінезім жараспай қалғаннан кейін мен олармен араласуға деген құлшыныс болмайды менде көбінесе достар мен поддержка сұрайды яғни көмек былай мен оларға деген поддержка мен жақсы да и сол үшін менен көбінесе былай қолдау сұрайды бір нәрсеге жасай алмай жатсам мен осыны қайтсам болады деген сияқты қылып сұрайды ақыл кеңес дос деген кезде бір жанды жеріңе бір тиіп кететіндей болады енді кейде көңіл күйіміз түсіп жатады енді ол жағынан да бір түсіністік танытуға болады адамдарға иә иә келесі сауалымыз таныстық пен достықтың арасы қандай таныстық ол жай ғана бір бірлерімен мысалға мен бір колледжде біздің астана колледжінде мысалға мен барлығын танимын да біздің колледж өте кішкентай болғанымен онда білім сапасы да достар жағынан да менде барлығы жеткілікті онда араласатын адамдарым да өте көп емес олармен мысалы тек қана таныспын да ал достық ол дос дегенде үш әріптен ғана тұратын болса да ол өте бір терең мағынада айтылған сөз таныстық пен достық өте қатты бір біріне ұқсамайды ал досқа байланысты дүние жаңа біз айттық иә ер бала мен қыз баланың арасында достық деп жатамыз ол жағы негізі бола білгендерге ер бала мен қыз баланың арасында достық болады болады аяжан сен ше мен ойлаймын енді әр адамның ойы әртүрлі ғой әр адамның пікірін қолдаймын бағалаймын бірақ мен дегенмен де мен үшін қыз бен жігіт арасында достық болмайды деп ойлаймын өйткені бірінің сезімі ашылып қалуы мүмкін енді дегенмен де айтпауы мүмкін қыздан мүмкін сескеніп жігіт баласы мүмкін қыз баласы айтпауы мүмкін деген секілді енді мен ойлаймын болады деп өзің қалай ойлайсың осы тұста болатын шығар иә енді бүгін алтындай уақытыңды қиып бізге сүбелі сөзіңмен өзіңнің енді біздің ұлы ақындарымыздың сөздерімен дәйек келтіріп отыр үлкен алғысымызды білдіреміз алдағы уақытта жақсы маман иесі болып оқуыңды үздік бітіріп қызыл диплом иесі бол дегіміз келеді алдағы уақытта өзіңе тек сәттілік тілейміз және өзіңнің де біздің көрермендерге жолдап қояр тілегің болса әрине иә біз бүгін тақырыпты достық дедік қой мен көрермендерге айтатын ақыл кеңесім достық деген бұл жай ғана сөз емес достықтарыңызға адал болыңыздар себебі достық деген бұл екі денеде өмір сүретін бір жан сол себепті қазіргі достарыңыздан ешқашан айырылмаңыздар мысалға қиын шақта қастарыңызда болған достарыңыздан ешқашан айырылмаңыздар өмірде бір ақ ұстанымды ұстану керек достан айырылу оңай ал табу қиын тамаша бәрекелді алдағы уақытта жалпы осы білімде өзіңнің салаңда жетістіктер тілейміз рахмет құрмет көрермен біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастыра отырып келесі кезекте әсем әнге береміз арнамыз бірге тыңдайық иә ардақты ағайын біз әсем әннің аясында бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз бейсенбінің таңы бойларыңызға қуат өмірлеріңізге шуақ сыйласын өмірлеріңіз сәттілікке толы болсын иә қызық жағдай болып отыр әріптесім мен аттас біздің қонағымыз келіп қалыпты ерсұлтан құралбекұлы әнші кино және театр актер гитарист композитор қош келдіңіз иә сәлем кино актер осы атаудың барлығы бір адамға сыюдың өзі бір керемет деп ойлаймын
Енді біз бүгін тақырыпты достық туралы отырмыз. Достық қымбат өмірде дейміз. Енді сізге қаншалықты достық қымбат? Достық әрине өмірдегі бір ең керемет қарым-қатынастардың, ең керемет бір сезімдердің бірі ғой, махаббаттан кейін әрине. Бірақ кейде махаббаттан достық артық па деп қалам өз басым. Себебі ағайын туғаннан, өзің туған бауырыңнан кейде айдаладағы бір досың қымбат болып кетуі мүмкін. Өзімнің досым бар, Шайлада деген. Көріп отырсың, сәлем. Екеміз екі бөлек анадан болсақ та, өте қатты дос болып кеттік, егіз бауырдай болып кеттік. Достықтың осындай бір керемет шыңы деп айтсам болады. Ол да әлмен қара енді жалғаса берсін дейміз. Я, бауырмалдық деп қалдық, ә, жаңа, я. Соның сыры неде негізі? Кейбір жандар бауырмалдыққа дейін осып кетті достық. Менің ойымша, достық деген кейде пайда үшін араласатын адамдар көп қазіргі 21-ші ғасырда. Бір ортақ бір тақырып үшін араласқан жөн деп ойлаймын өз басым. Сол тақырыпты әңгімеге айналдыра отырып, кейін саған елде, мемлекетте шекара болмай кетуі мүмкін. Шектеу жоқ. Яғни бір тақырыпты болмаса бір ортақ бір қызығушылыққа байланысты дос болады көбінесе. Ортақ бір сферага байланысты, иә. Жолға байланысты. Мектеп кезіндегі достар болады, мектептен кейінгі жұмыс кезіндегі, студент кезіндегі достар болады. Одан кейін жүрек жатып араласатын достар болады. Достың жалпы екі түрі бар ғой, жолдас және дос. Жолдас деген ол өмірдің бір ағымы кезінде қосылады, бір ортадан бір аялдама кейінде тоқтап қалады да, ал дос әрқашан сенің қасыңда болады. Жаңағы өмірлік жолдас деп те айтып жатады негізі. Жалпы жаңа мен айттым ғой, ғылымда қарама-қайшылықтан туады. Дос, жолдас сайып келген кезде екеуінің де негізі адамның қасынан табылса жақсы еді негізінен. Бірақ екеуің жаңадан бері бөліп отырсыңдар енді дос жолдас деп. Жалпы сайып келген кезде екеуің де бөліп қарауға меніңше аса бір болмайтын секілді. Енді өзің бір кітаптар тақтарып, бүгін осы эфирден кейін дос пен жолдастың ара жігін ажыратып көреміз ау деймін. Мүмкін. Иә, енді келесі. Біз мүмкін енді Ерсұлтанның қолында қазір гитара тұр, көрермендеріміз де байқап отқан болу керек. Бір ән болса біздің көрерменге арналған, содан кейін біз әрмен қарай қояр сұрағымызды жалғастырамыз. Жақсы. Қандай? Неше халық ән айғыры кезде болсақ? Халық әні айғырымыз тамаша. Айналайын қарағым қарақасын қос иықтап оралған қолаң шашаң айғара көшірмесең сау сәлем ай қызыл гүлім ай жүнің бөлек айғара көшірмесең сау сәлем мат, қызыл гүлім ай. Алтын қаяқ шарасар күймесімен наздан алмас солуға айғары көшірмесең сау сәлем мат қызыл гүлім ай шөнің бүлек айғары көшірмесең сау сәлем мат қызыл гүлім ай күндіз ойдан кетпейсің түнде түскен тал мойында бір мін жоқ шөнің бөлек айғара көшірмесең сау сәлем мат қызыл гүлім сау сәлем мат
қызыл гүлім ай. Тамаша, керемет. Енді бұл өнер қайдан келді? Жалпы енді дарын дейміз, талант дейміз. Негізі домбыраның жақсы ағашынан, жігіттің жақсы ағашынан дейді ғой. Ана жағынан ағаш жақтан келген, өзімнің ағаш атам бар. Сол кісі жастайынан баянда, домбырада, пианинда ойнап өскен. Сол өзім мамамның үлдері ағаш ағаларынан осылай барған десем болады. Жаңа біз сені халыққа композитор ретінде таныстырдық. Қандай әндерің бар? Мұқағали Мақатаевтың «Қазақстан» деген өлеңі бар. Бастапқы шумағы негізінде басына махаббат жайлы деп ойладым, и соңғы шумағында Қазақстанға арнап кетеді. Сол поэзияны өзім махаббат ретінде түсініп, жастық шағы ретінде соған бір ән шығарып көрген болатынмын. Қалай төрейін? Әрине. Әрине, орындап көрсек. Жақсатанды демесің сүйем десең, табынатын тәңірім ием десең, адам болып күн кешу қиын маған, арқа тұтып өзіңе сүйем бесем. Сен менің сүйегіме қарымдасың, жанымды сіңі ятым арымдасың, саған деген махаббат амалдасың, тек сенің топырағыңды жамылғасын. Сен менің сүйегіме қарымдасың, жанымды сіңі ятым арымдасың, саған деген махаббат амалдасың, тек сенің топырағыңды жамылғасын. Өзіңше түсің дерегісің дере, сырым бар саған етір ішімде көп, қомағай көзімді бір тойдыр алмай, қорқамын бәрі сының түсінбе деп. Сен менің сүйегіме қанымдасың, жанымды сыңы ятым арымдасың, саған деген махаббат амалдасың, тек сенің топырағыңды жамылғасын. Енді өлең деген шықпайды жайшылықта дейміз, дегенмен де осыны жалпы композиторлыққа әкеп байласақ, шабыт қай кезде болады? Қандай кезде ән шығарасың? Қандай тақырыптарда көп орындайсың? Шабыт болады кейде, түн кеште, бір түн кезде көбінесе шығармашылық адамдарға, творчестволық адамдарға шабыт негізі түнде келеді. Бір өзі бір бақытты болып, андай бір жайдары болып, мінезі андай айналаңдағы бәрі бір тоқтап қалып болады, бір андай күшті сезім. Сондай болған кезде кейде өзім шығарамын, кейде ақындардың, әсіресе Мұқағали Мақатаев, Арайлы жақсылық деген өзіміздің Тараздың ақын қызы бар. Соның кітабын өзім ұстазым сыйлыққа берген еді. Сол жерден өзім өлең шығарып сөйтіп арасында болады. Бірақ Арайлы жақсылықтың кітабы жарыққа шыққан болатын. Жас деген, сол кітаптан енді жалпы әннің сөзін сол жақтан алып отырсың ғой. Бұл өлең ба? Жоқ, сол жерден де өзге. Өзге де әндерін сол жерден алады екен. Жаңа таныстырдық, кино және театр актер дедік. Яғни кинода да ойнағансыз ба, қалай? Кинода енді бастап жатырмын, жайлап ойнадым. Театр аялдамасы деген сериал түсірдік осы Тараз қаласында, өзіміздің театрда. Құдай қаласа қыста шығып қалады. Алғашқы сериал болды, кастингке қатыстым. Жазда кастингтен өтіп, сол киноға бекітіп, басты рөлді алған болатынмын, алған қалуымен. Жанры қалай, ол жақтан біз не күтеміз? Ситуациялық комедия, 8 сериядан тұрады. Мақсат есімді кейіпкер Астанадан осы Тараз қаласына келіп, театрға режиссер ретінде жұмысқа кіреді. Махаббат бар, трагедия бар, комедия бар, драма бар. Өзіңіз қай рөлді ойнайсыз ол жақта? Сол бас кейіпкерді, режиссердің рөлінде. Тамаша, бәрекелді. Ал қай уақыттан бастап ол жарыққа шығады? Мүмкін 8 серия деп отырғанға қарағанда бір жаңа жылдың алдында беріліп қалар мүмкін. Қыста деген енді мен ол жағын білмеймін, менің қолымда тұрған жоқ нәрсе. Енді тағы да бір сауалдарымыз. Ұлы Абайдың досы көппен сыйлас, досы жоқпен сырлас дегенді қалай түсінесіз? Досы көппен сыйлас. Жалпы Абай атамыздың қазақта рухани жағын көп алғанымызда, осы материалдық тұрған тұрмыс жағынан кішкене болсын өзіміз қатты алған жоқ, сол жағынан айтатын болсақ, дос көппен сыйлас дегені, менің ойымша жақсы адамдармен сыйлап жүрген дұрыс, дос көп дегенде. Таныспен, твои связи, твои возможности дейді ғой, әрқашан сыйласып, сол таныс әрқашан бір жерде көріп қалсаң өй деген сияқты. Ал досы жоқпен сырлас дегені, ол досы жоқ адам, Абайдың сөзі бар ғой, мен көрдім дүние деген, есімнен шығып кетті қазір.
қалай достыққа байланысты әйтеуір негізі мағынасын айтып өтсең иә негізі мағынасы ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғанда дейді ғой сол досы көп адам көбінесе араласқанға қонаққа шақырып бір бірін жетіп арқа жарқылап әрқашан қуанышта жүреді да ал досы жоқ адам бір өзінің ішіне мұңы болады сол тұрғыда айтты деп ойлаймын досы жоқпен сырласы деген енді біздің көрермендерге тағы да бір осы орайда тамаша тартып ән болса жақсы Айна Чепбергеннің актер театр және кино актері сол кісінің өлеңі бар дежавю деген соң қалғаныңыздар қалдым жалғыз өзім сүймен көзіңді маған қаша қасыңда болсаң да арада қашықты қаш менен тығыл кеш күніңсі қызғылт кеш ештеңе өзгерпейді күлкі мен жазам өкпеңді бәрі пелі маған еркеле жүрегімді жүрекке шегеле емдеймін ешқашан кештеме сенің күлкіңе сірткі мен сені бүлдірем ренжітіп үлгерем сосын гүл берем мен сені бүлдірем ренжітіп үлгерем сосын гүл берем сонда қалдым жалғыз өзім сенмен көзіңді маған қашы Енді біздің көрермендеріміздің арасында өзің негізінен лирикалық бағытта иә көбінесінше орындайсың халық әндерінен бір ән ұсынып қойсақ көрерменге халық әндері енді бұнысыға кеп шығарғандай болмасын дегенмен де иә қандай әндерді орындап жүрсің сол әндердің так шалқитын кезің сен оны сезін солғандай гүлдей сезім кінәлі өзің кеш қалды сөзің уақыттың емшісі тек төзім көтергін басты жасыма босқай жылатып айтар сенгейсің досқа нәп нәзік сұлу сен сүйген ару арманы бөлек талғамы басқа жүрсем де бірге білмедім кімге аңсарың ауды кімге соны ойлап мүлде күндізде түнде айта алмадым күрмелеп тілдеп көтергін басты жасыма босқай жылатып айтар сенгейсің досқа нәп нәзік сұлу сен сүйген ару арманы бөлек талғамы басқа көтергін басты жасыма босқай жылатып айтар сенгейсің досқа нәп нәзік сұлу сен сүйген ару арманы бөлек талғамы басқа дос дос жылатып айтады дұшпан күлдіріп айтады деген мақалға сай келіп тұр екен өлеңінде енді өзіңнің жалпы қай бағытта қазіргі уақытта айналысып жүрген осы сала негізі өнер кино алдағы уақытта өзіңнен қандай жаңалық күтеміз қандай енді жоспарларың бар шет жағасын бізге бөлісе отырсаң алдағы уақытта қазіргі таңда мен 11-ші сынып оқушымын негізінде ОБТ-ға тұқпырыңай тестке дайындық үстіндемін құдай қаласа жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясына тапсыруға ниеттеймін сол жаққа түсіп жатқан соң ары қарай кинода жаңалықтар болар деп үміттенеміз біз әрине иә жас болса да бас болып бірегей яғни барлық саланы қамтып отырған яғни негізі былай қарап отырсақ әнші болсын композитор болсын театр болсын барлығы негізгі бір
отбасы секілді деп айтқым келеді, өйткені барлық бір-бірінен түйседі деп ойлаймын. Бір адамның оның бойынан табылуы. Иә. Алдағы уақытта енді мен ойлаймын, шығармашылық емтихан тапсыратын шығармын алдағы уақытта, иә. Иә, иә. Дайындық барысы қалай? Ұлттық бірыңғай тестілеуге. Дайындық жақсы өте. Енді бізге алтындай уақытында қиып, бізге сұхбат бергеніңе осындай керемет әсем әніңді, негізі жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дейді ғой. Тек алдағы уақытта өзіңнің шығармашылық табыс тілейміз. Отбасыңа амандық, денеңе саулық тілейміз. Иә, рахмет. Тамаша. Енді өзің де біздің көрермендерге арналған бізге тілегің болса, жолдап қойсаң болады. Иә, мүмкін әнмен де жолдауға болады. Әрине. Енді біздің көрермендеріміз де қазір хабарласып, мүмкін тағы ән сұрар. Әрине, әнмен де ендеше досқа байланысты қазір тақырып дос болған соң бір өлең оқып берейін досшы. Қарсы болмасаңыздар. Әрине. Алыстап кетсем, сағынып тұратын. Сағынсам жанымнан табылып тұратын достарым. Мен сендерден басқаны үлгі етпеймін, барынша бағалаймын, құрметтеймін. Иә, мен кейде бір беткеймін. Көңіліме жаққанды төбем алып жақпағанды қасымнан тұр кеттеймін. Бірақ мен достықтың қадірін бұзған жоқпын әлі. Білесіз бе, біз жүрген жер махаббат, достық, қызғалдақтың әні. Кейде бір досың шалысып бассаң, құздан лақтырады. Енді бір ертесіне барсың бе деп звондап тұрады. Достарым, біреуің көсемсің, біреуің шешенсің. Біреуің өсерсің, біреуің өшерсің, біреуің бетіме түкіріп кетерсің, біреуің құшақтап қатемді кешерсің. Әйтеуір достықты өмір деп ұғатын біреу бар, ол адам не менмін, не сенсің. Достарым, өмірді мына өзіңе берген лайықты өткерші. Дос деген ұл жолдан байқа, тайғып кетпеш. Сен жақтан біраз ағаттық кетсе, кештім мен. Ал мен жақтан достым, қателік кетсе, айып етпеш, айып етпеш. Тамаша, керемет. Алдағы уақытта осы өзің таңдап отырған жоғары оқу орнына түсіп, биік белестерден көріне бер деген бізге тілегіміз бар. Сіздерге де көп рахмет. Иә, құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз және әдеттегідей біздің көрермендеріміздің алдында асыға күтіп отырған керемет біздің айдарымыз бар. Мисс Кәусәр, ағылшын тілін ендеше бірге үйренейік. Иә, құрметті көрермендер, осы мисс Кәусәр айдардан кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Иә, біз бүгін тақырыпты достық қымбат өмірде деп алып отырмыз. Атаған тақырып бойынша ой қосам, пікір білдірем десеңіздер хабарласыңыздар. Енді достық әр қашанда біз үшін де қымбат. Өйткені әр адамның өзінің жанынан табылатын, демеуі болатын жандардың бірі дос болып табылады. Дос деген сөздің өзі құдіреті шексіз ғой, сондықтан да әр қасыңдағы жаныңды, яғни серігіңді әрдайым сыйлап, құрметтеп өзіңнің әр ойыңды, кеңесіңді білдіруден шаршамайық дегіміз келеді. Енді дос деп айтсақ, ол туралы әңгімеде көп. Әрине. Дос болам десең, досыңды сыйла, қымбаттым дейді. Сондықтан достың да досы болатындығын ескерсек, барлығымен жалпы мүмкіндігінше бірдей хабарласып, араласып, хал жағдайын біліп тұруға енді тиіспіз деп ойлаймын. Иә, енді бағана айтып қалдық. Адал дос пен амал дос деген болады. Енді ол біздің ислам дінімізде де айтылған, өйткені амал достың да өзінің баратын жері болады, өзінің бір межесі болады деген секілді. Сол межеге дейін ғана сенімен дос болып, өзінің пайдасы үшін ғана деп жаңа өзіміздің келген қонақтарымыз да дұрыс айтып жатыр өз пікірлерінде. Енді алдағы уақытта да мен ойлаймын, әр достың өзінің бір ниеті, түзулігіне байланысты қараймыз. Негізі достықтың басында не тұрады деген сауалға өзім де жауап бергім келеді. Достықтың басында ең бірінші ол сыйластық тұрады. Сыйластық бар жерде бір-бірін сыйласа адам, бір-бірін құрметтесе, ол адамды, ол адамға деген ешқандай бір арам ой болмайды деп ойлаймын. Өйткені сен сыйлаған адамға қалайша сен арам ойлы ойлайсың деп ойлаймын. Сондықтан да ең бастысы сыйластық болсын. Сыйластық бар жерде барлық дүние табылады. Және де сенім болу керек, адалдық болу керек. Және де бір-бірін не деген сыйластықта бірінші орында тұру керек. Әрине. Енді мен жаңа бағдарламамыздың басында көрермендерімізге ұтымды ұсыныс ретінде тастаған болатынмын. Және ол ұсынысымды көрермендер де жақсы оймен қабылдады деген ойдамын. Ол жерде мен айтқанмын, құрметті көрермендер, бірнеше уақыттан бері хабарласпай кеткен достарыңызға дәл қазір ұялы телефондарыңызды алып, қоңырау шалып, хал жағдайын біліп қойсаңыздар артық етпес деп ұсыныс айтқан болатын. Енді көрермендер де мүмкін сол ұсынысты қабылдап, мүмкін достарына хабарласып, арқа жарқа болып сөйлескен шығар. Мүмкін Ерсұлтан, бүгін сен де бір өзіңнің тілдеспей кеткен бір досыңа бір сәлем жолдап қоясың ба, әлде бір өзіңнің бір іште қалған бір сырың бар ма, ашылмай қалған? Мүмкін осы эфирді пайдаланып, мүмкін эфирден тыс та өзің есіңе осы дос тақырыбында болғаннан кейін хабарласып, қал жағдайын біліп, денсаулығы қалай екен деген секілді бір досың барша, бір хабарласпай, бір сырласпай кеткен мүмкін. Енді жігіт баласын достар өте көп болады, негізі қыз балаларға қарағанда.
Олардың қазір арасында атынастап түстін түстеп, бірін айтып, бірін қалдырып көтсем, тағы болмайды. Ренжіп қалу мүмкін, е? Иә, неге айтпадым деген секілді. Сондықтан осы бағдарламамыз тәмамдалған соң, бұйырса, хабарласып. Өзім тек серетін боламын, теке. Әріпінен бастап достарын түгендіп, тізіп, жазып, тәптерге бәрін түгендейтін боламыз алда уақытта. Енді мен әріптесім айтпақшы, Майшамен қараймыз дейді, жалғасады. Мәселесін Майшамен жалғасытпақшы. Майшамен қараймыз дейді, енді бізде алда уақытта қарайтын боламыз. Енді біздің әріптестеріміз дайындаған арнайы бейне материалға кезек берсек, ғажайып өлке туралы жалпы тасын түрсе тарихынан сыр шертеді деп жатамыз. Сол айдарға кезек беріп, көрермендерімізбен бірге тамашаласақ. Ендеше бірге көрейік. Ғажайып өлке айдарынан кемдарымыздармен қарай жалғастырамыз. Енді біздің балаларға да бұл өздеріне қызықты бір мәліметтер деректер болды деп ойлаймыз әрине. Енді бір қызықты деректерге де бізде айта өтсек осы тұста. Негізі досы көп енді қызықты деректер деп алғаннан кейін әлеуметтік желіден досы көп адамдардың ұйқысы тыныш болады дейді. Яғни уайым қайғысы болмайды, стресстің алдын алады. Енді бұл бір ғалымдардың арнайы зерттеуінің бір нәтижесінде шығар. Иә, өйткені досы көп болса, адамның да жан жылуы да, яғни өзінің ішкі эмоциясын да жақсы сақтай алады, яғни бір сырласу мағынасын айтып тұр ғой бұл жерде. Енді негізі бұл дүниеде бір жағынан дұрыс деп ойлаймын. Мүмкін енді досың жоқ болса, мүмкін кейде ішкі бір интуиция, ішкі бір сезімдер, бір ықтималдығын білдіріп, кері әсерін беруі мүмкін денсаулыққа да. Ол жағын бір жағынан дұрыс деп ойлаймын. Енді жаңа келген қонақтарымыз тақырып аясында керемет поэзиядан жалпы бізге көрерменге тарту еткен болатын. Енді осы орайда біздің әріптестеріміз дайындаған Мөлдір әлем рубрикасына кезек берсек. Иә, достық туралы өлең оқыған еді біздің әріптестеріміз. Яғни достықтың бірге тыңдайық. Иә, достықтың қадірін бірге көрейік деген келеді. Көктем екен, жас қайындар бір ашқан. Жасын төкпей, жадыраған сұр аспан. Қырда қызыл қызғалдақтар ашылып, күміс бұлақ сүйіншісін сұрасқан. Өстік қой біз, егіз гүлдей ырғалып, соңымызда іздер дағы бір қалып. Өмір бізге ай қарашты есігін, алдымызда тұрды арман нұрланып. Міне құрбын, мен журналист, сен ақын, талдыратын армандардың қанатын. Сыр шертісек ұзақ таңға көзілмей, жарық дүние ұйып тындап қалатын. Сол күндерді сен қалайша ұмыттың, оралмай ма еске алау тымықтың. Алыс кеткен жастық күндері елесі, жалт береді сәулесіндей үміттің. Шіркін өмір, алауы мол нұрағын, бір жандырып, бір сөндірген шырағын. Қайда құрбым, сол бір тәтті күндерін, ажыраспай жүретігін. Бір адым. Поэзия сүйер қауым үшін тамаша бір туынды болды деп ойлаймын. Достықтың қадірін, достықтың біздің осы тұста қандай тірегі бар, осы біздің Гүлдана Жұмаділ толықтай әулеңмен түйіндейді деген ойдамыз. Біздің келген қонақтарымыз да өздерінің сүбелі сөздерімен, пайымды пікірлерімен бізге бөлісті. Достың қандай екенін, достың қадірін қаншалықты біз түсініп жүрміз. Сол тақырып аясында біз әңгіме қозғаған едік. Сіздерге тақырыпты кең және ауқымды да ашалдық деген ойдамыз. Алдағы уақытта бүгінгі жұмыстарыңызға берекесін берсін дейміз келеді. Әрине, енді келген қонақтарымыз да жаңадан бері өлең сөзбен өрнектеп, қара сөзбен қайырып қанша дегенмен де осы тақырып аясындағы өз ойларын жақсы жеткізе білді деп ойлаймын және жырдан шашу шашып әнмен әуелете білді деген сенімдемін. Бізге берілген енді уақытта өз мәресіне жетіп қалған екен. Біздің бағдарламамыз дүйсенбі мен жұманың арасында таңғы сағат 8:00-ден 10:00-ге дейін тікелей эфирде екендігін және сіздерге әр уақытта таңғы позитив сыйлайтынын айтып өткіміз келеді. Біздің бағдарламада ән де бар, саз да бар. Тек тамашаласаңыз барлығы бізден табылар дегіміз келеді. Ендеше бізде өзіміздің уақытымыздың межесі келіп қалыпты. Алдағы уақытта бүгінгі күндеріңіздің жақсы өтуіне өздеріңіз себепкер екендерін ешқашан ұмытпаңыздар. Жан жақтағы достарыңызды көбейтуден
тұрсыңызда көпетуге, досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды деп айтқымыз келеді. Көріскенше күн жақсы болсын, ағайын.